Тарихи дастан. Шәкір Әбенұлы. Жапал батыр мен Таңшебер сұлу. Қарт ақын аңырайды Алтай десе, атамның қонсау деп күні кеше, бөкендей ағытылған матауынан тасқын жыр ағытылар Алтай десе. Алтайдың кейдағады суындай боп, мұнартып көтерілген буындай боп, Алтайдың егескенде әл бермейтін ерлердің айыбынды туындай боп. Ел болып, ер туғызып басын құрап, Алтайды керей найман қылған тұрақ, ер еңбегі тұлпардың терісінген топырағынан исі тор бұрқырап. Ер қонып, сан тұлпардың терін төккен, елгекті жаудың күші болып өктім, қазақты қан жылатып айдап тастап, Алтайды қалмақ біраз мекен еткен. Қалмақтың қолбасшысы Улал еді, елінен асып туған ұлақ еді, Улалы қолбасшы боп тұрған кезде, қалмақтың туы қашан құлап еді. Қазақты арқасырып айдап тастап, Алтай түгіл арқаны түгел баспақ, он монғолмен Улалы аттанады арғынға алғаш рет жорық бастап. Кендемес ер қарудан атып аттан, он монғол ту көтеріп дабыл қаққан, тобықты қанжығалы елдің шеті, соқтықты соған келіп бейғам жатқан. Батыры тобықтының қожа берген, асқан жершіл айлакер әр мерген, жеткіншек сарынысы 15 жаста, сұңқардың түлігіндей соң ерген. Бір жеті соғыс болды, күн түн қатты, ел толқып, ер тепсініп теңселт татты, жекпе-жек қан майданда қожа берген, Улалының қолынан қаза тапты. Баш жөліп, туы құлап сынған белі, қарсылыққа жарамай қалған елі, таң сұлу шабындыға түсіп кетті, қожа берген батырдың өз әйелі. Жеңген жау желікпейме көңіл өсіп, аруын атқа жайдақ сандық десіп, қалмаққа қайтсем қатын болмаймын деп, таң сұлу өз мұрынын алды кесіп. Әйелдің асып туған данасы еді, ауыл емес аймақтың анасы еді, өзін өзі өлімге қисадағы, қимағаны іштегі баласы еді. Мұрын үшін дөрежеді азап көрді, су тасып отын жағып тезектерді, көркімен көзді тартқан қайран сұлу, пұшық күң атанды да қала берді. Таң сұлу 3 айдан соң бір ұл тапты, Жапал деп баласына қояды атты, ауыр жұмыс астында азаптана, кірғұндақта шырылдап бала жатты. Сонымен Жапал жетті 7 жасқа, кисе киім жарымай, ішсе асқа, ойнағанда қосылмас балаларға, өзгеден ойынының түрі басқа. Чиден оқ жас шыбықтан сада қиып, торғайға атқан оғы аумай тиіп, сірден дуылғамен қалқан жасап, жас қабақтан тоқып ап сауыт киіп. Беліне байлап алып ағаш қылыш, бәйбішеге мұнысы үлкен қылмыс, ұрса да ол қоймайды, сұраса сөз қайырмай болды қырыс. Жау баласы екенін жаны сезіп, шешесінен басқадан түгел безіп, айсыз түнде бала боп сескенбестен, жырлап барып қайтады таулы кезіп. Құтылып құл деп қорлаудан мұратқа жетер мекенбіз, құлдықта шіріп қор болып жете алмай өтер мекенбіз. Шапалақ берсе бәйбіше, жылай қашып кетеміз, дуылдайды жағымыз, дыңылдайды шекеміз. Құтылуға құлдықтан не мар істер екенбіз. Баданасын бадырайтып, сауыт киер мекенбіз, тұлпар мініп, туалып чепке тиер мекенбіз, басына басын тигізіп, садақ ер мекенбіз, айға қарап күлдіріп, сұлу сүйер мекенбіз, айдыннан қуды үлдіріп, сұңқар сүйер мекенбіз.
Күлпәраң қақ болмай, тұтқан кірмен сірідей, сар жарғақтың жағасы теріменен чірімей, көбен тайдың арқасы күнге күйіп ірімей, жауының етін өзіне жегізбесең тірідей. Аптасына бір татып, айдынды белін шешілмей, күдер бел күреңнің төсайылмен кесілмей, қылыштан қырық дақ түсіп, денең оққа тесілмей, малтаның суын қорек қып, ішегің үй боп есілмей, қылшылдаған қанжарың балдағынан қан болмай, іңірде жорса үдері, дамылдап сертің таң болмай. Атың алпыс ұруға білініп даңқың ұзармай, қойныңнан аққан қанменен ат тұяғы қызармай, шілдеде шіліңгір ыстықта тамшыдай суға тарықпай, сүйіп алған сұлуың сарғая күтіп жарықпай, қылшылдаған қаңтарда таң күзетіп мұздамай, маңдайына найзаның сабын тіреп мызғымай. Еңбегінің жемісі еліне тегіс жегізбей, қарғыс алып дұшпаннан қанжа орай дегізбей, ерінбей еңбек істемей, ел мұратқа жетер ме? Ел мұратқа жетпесе, тіршілігі бекерде. Жас жапал осылайша деп жырлайды, демеңдер сірәда ол тек жырлайды. Жетім жесір атаққа ұшыратқан, кеудесінде кернеген кек жырлайды. Азаппен Таңсұлудың өтті күні, 13-ке жапал бала жетті міне, қозыны жапал бақпай кім бағады, атаны бұлалының кекті құлы. Тастады жапал бала балалықты, бас иді тіршіліктің заңын ұқты, жұмсаса тіл қайырмай дедек қағып, өзінің міндетіне болды құпты. Күндіз-түн іс істейді жапал талмай, сонда да бәйбішеден алғыс алмай, Қырысқұл деген атаққар соңынан құтылуға шара жоқ, қойды қалмай. Таң егін артқанда алтай белі, аймалап оятқандай таңның желі, жасыл торғын көрпесін бүлкілдетіп, ойна түскендей боп кеткен еді. Оянып ине көлі ырғалғандай, жағасы жасыл менен сырланғандай, жағадағы жартастар су үңіліп түбінде бір жасырын сырғалғандай. Бұлақтар жан-жағынан құйып жатыр, асығып әлденеден құр қалғандай, тасқа шыққан теректер сәммен толқып, сұлу қыз сүйгеніне қырланғандай. Көл толқып, ақын төккен жырдай болып, сұлудың бетіндегі нұрдай болып, жағада ұлалының көп жылқысы су ішіп жатыр еді, бірдай болып. Өрмелеп сәскелікке жеткенде күн, тезектіре келеді Таңсұлу күн, отырды көлге қарап көзін сүзіп, кейіс басып жүзінен төгіліп мұң. Өкіне ойлағандай өткен шағын, болмаса көксегендей келмес бағын, кісінеген дауысқа жалт қараса, күрең қолы жарып тұр қағанағын. Есінен оң берім мойным бұрып, жануар тапжылмастан туды тұрып, жамбасы жерге тимей құлынының керіліп сілкінді де кетті жүріп. Жалғыз-ақ Таңсұлу күн мұны көргенің көңіліне қуат берген, жас құлын сілкінгенде дүрілінен, жылқылар басын жұлып алды жерден. Жақсылықтан күдерін үзген бұрын, қуанышы жеңді кейіс басқан сұрын, бұл маған жақсылыққа көрінді деп, ішінен Таңсұлу күн қылдырғырын. Күрең құлын ат болып, жапалым саған мінер ме? Тас түлек құстай талпынып алыстан таят тілер ме? Ескіріп ер жетіп, елі жұртым білер ме? Алтайдағы аюды азығына ілер ме? Күрең құлын ат болып, жапалым сені таңдар ма? Дұшпанына жат болып, елін жауын аңдар ма? Тізелескен бектерден қарсайтар ма қандарға, ұлалының басымен қанжығасын қандар ма? Таңсұлу армандайтты көңілдегі, айтқан соң көңіл жүгі жеңіл деді. 13 жылдай бір тамбай қатып қалған, көл болып көзінен жас төгіледі.
Адам қуат бермек намыс деген, соншама күшті болды намыс неден? Бәйбіше кеш қайттың деп ұрысса да, қуанышпен бұшық күн қылмады елең. Іңір болды бәйбіше мал жайлатты, сол күні қонақ қонып ел жай жатты. Жалғыз өзі отырып таң сұлу күн, жер ошақтың басында құрт қайнатты. Ел жұртынан айырылған сүйген жардан, ойлай берсе ұлғая береді арман. Шырқаған әуенді ән естіледі, арқаның әсем әні түнді жарған. Әсемен айдай малап түн құласып, арқаға талып жетті алтай асып. Шырт ұйқыда жатқанда жапал бала, тыңдай қалды ұйқысын шайдай ашып. Мұңменен шыққан сұлу ән толқына, рухы көтеріліп кетті тасып. Сыртқа шығып қараса, шешесі екен, қасына кеп отырды еппен басып. Жүрегі өрекпейді өр талысып, көңілі көтеріліп жүрген жасып. Ән біткенше баласын байқамайды, жалт қарап баласына қалды сасып. Сол кезде бәйбіше де үйден шықты, ашы тілін жүректен дәлдеп соқты. Ұйқымды ашып ән салдың алсыз күн деп, балағаттап жебелей жерге тықты. Сөз қайтармай пошық күн отырды тек, өршеленді бәйбіше қасына кеп. Көсеуменен бір салды маңдайына, арсыз күн осы сенің сыбағаң деп. Бәйбішеге айта алмай сөз қорғалап, кешу сұрап жалынбай не жорғалап. Жүзінде не кейіс жоқ, не ыза жоқ, ана отыр маңдайынан қан сорғалап. Жапалдың бойын ашу кіреді де, өзгерді өңі қашып сүреңі де. Жапал мұнан бір сырлы түсінгендей, кешпестей кек үйеді жүрегіне. Көз алмай бала қарап анасына, ана мейір төгеді баласына. Қарасқан ана бала үнсіздігі созылды таң мен түннің таласына. Бала десе ананың кетпей меркі, баласына сездірмеу есі дерті. Баласы шарпымай сезіп қойса, ананың жүрегінен жанған өрті. Ана сырын айтпайды сондықтан да, боз торғай шырылдады атты таңда. Қозайдап келе жатып жапал бала, бір күрсініп қояды анда-санда. Қозайдап келе жатып көп ойлайды, естімеген әнді естіп толғанады. Қалмақта мұндай ән жоқ қай елдікі, бұл әннің сыры жұмбақ оған әлі. Сол ойменен өріске қозы келді, асқанда сезбеді неше белді. Ән түсірді есіне қалмақ емес, әлде қандай болса да бір бас келді. Анасы сырын ашып айтпаса да, естімеген әнменен берді белгі. Қозының кеп тығылған арасына, қырғи қуған бір торғай көңіл бөлді. Жазды күн ел жайлауда алтай жоны, жайлауға жаңа қонған шөбі соны. Ұранқай үй шаңқайған ұлы, иненің айдында оң мен солы. Керемет ат елді кезген қыдырмашы, бағлан еті асулы саба толы. Қалмақтың беті қайтпай тұрған кезі, қайда жорық жасаса болып жолы. Ине де ұлалының меншігінде, жаңа қоныс баспаған жеңсігінде. Мезгіл жете босатар олда бір күн, жерден берген меншіктеп еншігімге. Ер жапал ұлалыға әбден жақты, сол жылы 18-де жылқы бақты. Той болғанда түрініп топқа түсіп, жалаң найза қолға алып жауға шапты. Қатардағы жігіт боп жапал өсті, елі сынар ерен ердің бірі десті. Аңғарған қайсарлығы мосқол қарттар, қуама деп сескенді ескі кекті. Күрсінген күз айының ауыр бұлты, аспанға шықты ойнақтап сәуір бұлты. Сүйреткісін дайындап қосын тігіп, отарға 3-4 күнде шықпақ жылқы. Биылғы жыл жылқыға жапал шықпақ, ер тұрманың қаруын алған мықтап. Қош айтарда алдында баласына, ананың айтқан сөзін міндет ұқпақ. Ана айтты, жылқыда бар күрең бесті, ер қанаты ат деген мақал ескі. Ол туғанда сен 13 жаста едің, сен азамат, ол міне ат боп өсті. Жазғы түрін мініп қайт, соны баптап, ер іздеген мұратын атпен таппақ. Алыс сапар жүресің шығар местен, әуелі азаматтық борыш тақтап.
Ол туғанда мен көріп еткен мырым, саған балам айтатым бар бір сырым. Сапар шегер кезіңде бірақ айтам, сырың не деп сұрама күні бұрын. Құп деді басын иіп бала кетті, ананың аманатын ала кетті. 18 жыл сақтаған чірітпестен, баласына тапсырмақ ана кекті. Қарғадым ақпан менен қаңтар күні, бас тоғыз олда өтті қыстың сыны. Аяңдап күндіз мініп түнде байлап, күреңді жуасытты жапал мініп. Түс болжап жаудың қарап ашатын бал, қалқы сенген айтқаны келет деп дәл, ат жүйрігін сынайтын құс қыранын, бар еді қалмақтасқан бір сыншы шал. Ұлалы қартайды деп шұбар атты, шақырып ап сыншыға міндет артты, мінуіме лайық ат ізде деп алпыс ата қалмақты аралатты. Жалпақ елді аралап жүр сыншы шал, кездесті не бір серкен не бір жібек жал, пәленнің пәлен аты дегендерін ешбіреуі сынына келмеді дәл. Ұлалы баймыңның бірі жарлы, бермеймін дей алмайды өтіз қарлы, күрең бесті белдеу де байлау деді, Ұлалының қосына сыншы барды. Көрген соң күрең атты құстай төніп, сыншыны күлімдеді өңі еніп, кез болдым іздеп жүрген тұлпарыма, қара басып кетпесе қарттық жеңіп. Үстінен алғызды да ерттеуледі, күреңді айналдырып әбден көрді, кім үйретті деп сыншы сұрап еді, мен үйреттім деп жапал жауап берді. Қарағым қалай баптап қалай міндің, жөніңді айт баласы едің өзің кімнің, кекесінді пішінмен бір жылқышы, құл баласы дей салды пүшік көңнің. Сыншы шал қайтармады қайтадан сөз, жапалдан оқтай қадап алмады көз. Асып қойған тамаққа қарамастан атына мінді дағы жөнелді тез. Аттандырып салған соң сыншы шалды, ер жапал қоста отырып ойға қалды. Көздің оғын кеткенін сыншы қадап, ол іштей айдан анық сезіп қалды. Құтқармас қорықпаменен деді жасып, онан да өлгенім жөн қарсыласып, атына мінді дағы жүріп кетті, шешеммен көрейін деп ақылдасып. Бейне бір күн туғандай зор басына, сыншы шал қамшы басты жорғасына, үдеріп күні түн қатып тынбай жүріп кеп түсті Ұлалының ордасына. Таңсылу мінген күн-ақ атқа сыншы ат тапты ма деп болған тыңшы, күреңді көрсе танып қоя ма деп күні түн төрт ұйқысын бөліп кеткен тыншы. Сыншы қашан келет деп жүрген бағып, Таңсылу отырал сыншыдап нағып, жабыққа кеп жабысып тұра қалды, алып ұшып жүрегі дүрсіл қағып. Сыншы шал ширатылып бастады сөз, ат таптым кісі жібер әкелер тез, ел даралап таппаған тұлпарымыз, өзіңіздің жылқыда болды кез. Қыранның көрдім қылыш қияқтыны, тұлпардың көрдім құрыш тұяқтыны, пұшық көңнің баласы мініп жүрген, көргемін жоқ күреңбесті сияқтыны. Табаны тағылыспес тимей тұғын, тұяғы тасты саздай илей тұғын, құндыз жүнді құбылдың дәл өзі екен, ыстықта жүні күнге күймей тұғын. Тік жапқанда артынан жел де жетпес, тұяғының бітімі құлан тектес, 6 жуса ашық бас 6 күнге, арқар жон арқасынан аязды өтпес. 7 күн чөлдемейді су татпаса, арасынан құтылар мың қаптаса, қанатымен теңдесем артық емес, шаңын көрмес жүйрікте дәл баптаса. 12 мүшесінде жоқ бір айып, орғаяғы ілінбес мұзға тайып, айыбы чапқан ізі жоғалмайды, аясып жел қақса да жаңбыр шайып. Ондай жылқы көргім жоқ өзім туып, жел қабызы сыбызғы киік қуық, пұшық көңнің баласы соны үйреткен, сірәда қанды жүрмесін қанмен жуып. Бір екен арыстандай айдындының, жау басына түсірер жайдың күнін, өлшеуің мыңнан бірін оймен табар, айырар аспандағы айдың мінін. Саған сол ел болама атасы жау, көзінен кектің оты жанар лау-лау,
Жер танытпай жеткізбей желкесін қый, құтылмасаң ойлама қалам деп сау. Сабырлы ескі батыр келедегі сыншының сөзін ескі елемеді. Сөзіне сыншы шалдың иланса да сыртына шығармаймын деген еді. Таңсұлу сөзін естіп іштен тынып, көрінбей күркесіне кетті жымып. Ішсе де жүрегіне аспаттайды, ұйқы емес, ұйықтаса да көзі ұйып. Таңсұлу жатса дағы салып төсек, жатқандай жамбасына тікен төсек. Сыншы сөзін айтуға баласына дөңбек шөп, жатты ұйықтамай таппай есеп. Шолпан туды, таңдағы лаңдады, қас қаққанша қайғысы тұмандады. Жалғыздың зар күйігін тартуына жететін емес енді шыдамдағы. Онан қалып не болам тірі жүріп, өлейін деп орнынан атып тұрып, желбауға қолы тие бергенінде есіктен баласы да келді кіріп. Жалғызым деп құшақтап келдің қайдан, келсе екен деп тілебем бір құдайдан. Тірі адамға көрінбей тауға бекін, іңірде жолы қайық сонау сайдан. Сөз қайырмай баласы кетті шығып, ана сырын нағытпақ жүрген тығып, өз-өзінен болды деп түсінікті, қалайда бір қатеріс бар деп ұғып. Іңірде салқын лебі қоңыр майда, толық су 14-нен туған айда, бұлақтар жапырақтар арасынан түн жамылып сығалап қарайдайға. Айдан бейне ұялып атасындай, көлеңкелер тығылып терең сайға. Көлеңкеде бала тұр, ана күткен, өзі дәлі білмейді бармақ қайда. Аздан соң келе жатты, көрінді ана, алдынан қарсы шықты күткен бала. Ана бала қиялын тербеткендей, үнсіздікке айналды елсіз дала. Қолында ұлалының қаршығасы, сыншы шал әкеп берген кеше ғана. Баласын анаға атты құшып сүйіп, ет жүрегі елжіреп емше киіп. Дәл сол сәтте қалтқы жоқ анасында, бала үшін беруге әзір жанын қиып. Ананың құшағында тұрған бала лезде тас боп қатты, от боп күйіп. Ана сырын ағытты, жүрген тығып, лебінен будақ-будақ жалын шығып. Бала көзін айырмай анасынан, сабырменен тыңдады сөзін ұғып. Қожа берген өз әкең, ту көтерген көсемі, ел үшін жеңі жастық боп етегі болған төсегі. Сірә да жатқа сірә бермеген, ел намысын еселі, елім десе еңіреп етікпен су кешеді. Әкеңнің сары жеткіншек, бір туысқан інісі, ел намысын жоқтамай шықпай кетті дыбысы. Асырып жұтты 6 айдан, арқырай шапты ұлалы, ұлалдан жеңіліп елдің туы құлады. Ақырғаны аяз болып, шілдеде мұзды қатырды, түнергені түн болып, сәскеде күнді батырды. Кетпес шайқап қыдырын, дәулетін судай сапырды, аналықтай бәйбіше, күндігін салып ақырды. Ашарыстан ақырса, бұғының мүйізі сырқырар, тозаңдай жатқан шұрқырап. Шаңғапты санер аузынан, қанды көбік бұрқырап. Қазынасы таланып, дәулеті болды ысырап. Ата бабаң тегіңнің аруағын аттады, басын шаншып найзаға өлексесін таптады. Ел басына күн туып, қайғы бұлты қаптады, намысына еліңнің бес батпан күйе жаққаны. Босағасын чаққылап, төңкерді талай орданы, бұрымын кесіп күн қылып сан аруды қорлады. Аударып алды астынан жүйрікпенен жорғаны, паналар пана таба алмай елінің мүлде сорлады. Қанжығасын қандады, әкеңнің басын кесіп ап, күндікке алды шешеңді ат артына жайдақсап. Айтпады шешем деп жүрме, әттең ай деме қапы қап, барыңның жоғың ез болсаң құрық ұстап жылқы бақ. Ердесінен өткендей ана көзі қан жаудырып от шашты, екі көзі сом денесін кек кернеп қалшылдатып, зор ұстап тұрды жапал өзін өзі.
Сөзінің деді ана ұқтым бәрін, білушем бұрыннан сізде бір сыр барын, жоқтамасам несіне тірі жүрем ел кегін, атағанын ана арын. Бұл жерде сөз ұзартып тұрмалық дек, алдымда әлі менің міндетім көп, ерттеулі ұлалының сор жорғатын, әкебем бір керекке болады деп. Еріп жүр тастамаймын соған мінде, алтай асып кетеміз осы түнде, ұлалы көрсетпей ме сізге қинау, мен кетіп сіз артымда қалған күнде. Жоқ балам, ақылға сал қалай жетем, өткелсіз сан өзеннен қалай өтем, қарызсыз ақ сүтімді кештім балам, ризамын дегеніңе ала кетем. Ұрттасам ұлалының тамшы қанын, арманда көңілдегі аршығаным, әдейі ұрлап әкелдім балам саған, ала кет керегі бар қаршығаның. Бір керегін айтайын соның үшін, күндіз өтсең аралап елдің ішін, аңшы екен деп ойлайды жолыққандар, қондырған болғаннан соң қолдағысың. Бір керегін айтайын неге десең, еліңді таба қалсаң аман есен, белгі тағып қоя бер аяғына, аман сау барғаныңды білсін шешең. Жолшыбай қолға түссең байлама төк, жалғыз келсең тағарсың бір сабақ жіп, егерде көп қолменен келмек болсаң, аяқ қауға бір топ жіп чумақтап тік. Қош деді күрең атқа қамшы салды, қолдығы сұр жорғасы атты қосар қалды, баланың түннің жұтты қадаңғысы, түнгі үңіліп мелшиіп ана қалды. Жөнелді жапал жөнелді, алды артына қарамай, екпінімен еңсеріп басиды талай қарағай, жел құйын деген сұр жорғат, жетегіне жарамай, желдей үйтқіп жануар, құйындай жүйткіп барадай, ылдый тарса бүктеліп, өрге тарса жазылып, тиген жердің тұяғы оторындай қазылып. Адымымен апчытты, алтайлық жол алтайды, тізгініне күш бермей шірене тартып шалқайды. Жүрісіне күреңнің, ердің көңілі өседі, шығарар ма сірәстен артында қалған шешені. Пұшық күңнің баласы дейтін емес кешегі, көпті көріп көп жұртқан қас батырдай көшелі. Жан жүйесі босайды, шешесін алса ойына, ыңылап қана жыласа жеңілдік берер бойына. Әлпеш деген шешеңнің өшіріп көзден қарасын, айтсаңшы күрең аңырап, қайда кетіп барасың? Екіге көліп сұм тағдыр қаспенен көздің арасын, дәрігерім қайда дәрігерім, емдейтін жүрек жарасын. Ұлалының қанынан дауа болар дертіме, ақсемтердің жүзінен жетермін кекті сертіме. Түн ұйқыңды төрт бөліп, түн сайын кіріп түсіңе, жүгінермін ұлалы ақ найзаның ұшіне. Кезеген садақ оғымен көкшиесін шешермін, ақ өлімнің үстінде ақтық кекті кешермін, деп шу десе күреңнің, қайшыланып құлағы, тізгініне күш бермей тұқыра тартып жылады. Алдында не бар белгісіз, артында жауы ұлалы, қар ертістің басынан 3 күн жүріп құлады. Ардақтаған сұр жорғат, 60 ата қалмақты, сол араға келгенде жетекке жарай алмапты. Алды артынан сүрініп, салбырады құлағы, тұмсығынан жер тіреп теңселіп барып құлады. Қасын ерге қатер мұндай жолда, жорықта өлген ат жалғыз солма, болды да бір өліксі қала берді, талайды тамсандырған қайран жорға. Неткен жүріс 3 күнде алтай асқан, бұқтырма бұғылының үстін басқан, қар ертіс басы 9 ағайынды, қала берді еш бөгет жасамастан. Ашуы қақары түтеп қан сапырған, өмірінде істеді бір қапы ұрған, жапал қашып кеткен соң не істеді, сөйлейін ұлалыдай қарт батырдан. Баласын қайтқаннан соң шығарып сап, кенеліп мұратына жеткендей нақ, өлім күтіп таң сұлу ұйықтамады,
тілеу тілеп, күндігін мойынға сап. Бала қашып кетуге ана себеп, бала үшін болады ана кебеп, сол себепті күтеді ана ажал, ол мәлімсіз ұлалы жорыр не деп. Дегендей бүгін бармын, ертең жоқпын, Таңсұлу күрсінеді оқтын, келеді қос аталған бір жылқышы, басында отыр еді жер ошақтың. Отырған дөң басында ұлалыға, жолығу мұңақ екен соқты соқпын, яғдай жалғызымды құтқара көр, жолыңа мен болайын шалған тоқтың. Естіді жай жарқылдап күн күркіреп, жел соғып теңіз толқып, жер тітіреп, ашуы айды жұтып, күнді тұтып, біреріні көк, бірерін жерді тіреп. Ызаланған аюдай көзі жайнап, аузынан қан сорғалап, ұртын шайнап, мінді де шұбаратқа тартып берді, ерттеулі белдеуіне қолға қойған байлап. Тұлпарын қамшыменен көсіп, қамшы тисе тұлпары жүйткейдесіп, жер таныған тұлпармен жетік батыр, қырқалап тауып алды ізін кесіп. Ізін тапса болды деп мұндағылар, құтылмас жерге кірсе жетет десіп, жететін жетпейтұғын есептемей, ұлалы ашуменен кеттілесіп. Сыншы айтты, қара басып тартпасаған, жетуі бұлай тұрсын көрсетпес шаң, 3 күнде ұдай жүрсе 6 ай асып, қар ертістің басынан атырар таң. Таза тауда 5-ші күн өтет деді, 7-ші күн әрасып кетет деді, ертеңіне кетеді балқаш құлап, сұр жолға бөгелмесе жетектегі. Кер бала десек дағы көрмеген жол, жас батыр кетті ұстатпай талабы мол, тап болды сұр жорғаттың өлігіне, қаһарлы ұлалының жеткені сол. Тәжірибелі сан жорық көрген батыр, мөлшерлеп шығып келген жерден батыр, ызасына тұншығып қайтып кетті, басында ашу қайрап келген батыр. Шығын боп өзеңбек аттың тері, қар ертіс ұлалының қайтқан жері, келесі күн жолықты ұлалыға артынан іздеп шыққан жігіттері. Үйіне келді ұлалы ыза кернеп, тышқан күлі мысыққа керек ермек, алдында Таңсұлуды шақырып ап, ұлалы болды кешпес жаза бермек. Қолға түстің, тастадың мұрның кесіп, қашырдың жетіп еді балаң өсіп, тікенге Таңсұлуды бөлеймін деп, киімін жалаңаштап алды шешіп. Таңсұлу жауап берді тартпай тілін, өлімді өзімнің де күткен жылым, ару едім аздырдың қорлықпенен, суалттың өмірімнің жастай гүлін. Маған жаза бергенің арыңа қас, қорлық салдың менің күнімнен жас, тікен түгіл тілесең шоққа бөлі, тәнімді пісіріп же ашуың бас. Дегенде қамшыменен бұзау тісті, тартып қалды жығылып жерді құшты, жаны ұшып ұлалының сері қызы, бас салып Таңсұлуға ара түсті. Дегенде ау әке, жер ортадан жасың асты, алпыс ата қалмаққа болдың басшы, рақымыңнан тамшыдай тамызбастан, қаһарыңмен балқыттың қара тасты. Осы жасқа келгенше ашу қеріп, әділетсіз күшіңе тізгін беріп, ақылыңа сынатар жетті мезгіл, әдетіңді тыйып сал қанға жерік. Бағып алдың басынан жесір дедің, өмірінің шырағын өшіргенін, өзің күң жалғыз ұлың құл қылып ұстап, қатарға неге қосып өсірмедің? Бұл түгіл айып демес қашқан жапал, ер ұл туған жеріне деген мақал, бұлардан көретұғын қисының жоқ, мінезіңнен көрмесең дінсіз қатал. Ақылына сынатшы толғанып кең, қалмақ болсын бұл қазақ туысың тең, өзің қандай болар ең ойлан әкем, қазақтың түсе қалсам қолына мен. Қыздың сөзін
сыншы шал деді мақұл, алғыр тапқыр сыншы шал сөзге батыл, қамшысын тастай берді, ұлалы да ашу тартып бойына түсіп ақыл.